Семейдің тәртіп сақшылары қала тұрғындарының бірінің үстінен кәмелетке толмаған қызбен жыныстық қатынасқа түспек болған үшін қылмыстық іс қозғады. 8-ші сыныпта оқитын баласының ар-намысына тиіп деген арызбен қыздың анасы полиция бөліміне шағым түсірген. Анықтай келе жасөспірімді қорламақ болған азамат 1970 жылы туған, сол үйдің күйеу баласы болып шыққан. Тергеу кезінде күдікті өзінің әрекетін мойындаған, қазір оған айып тағылды. Іс қозғалып, қазіргі таңда тергеу амалдары жүргізілуде. Аталмыш арыздың ақ қарасын нақтылайтын боламыз. Бұл азамат қазіргі таңда ешқайда кетпеу туралы қолхатты алып, тергеу амалдарын жүргізіп жатырмыз.